Аймақ башысы Бердібек Сапарбаев Тараз қаласындағы жеке кәсіпкерлер есебінен салынып жатқан көп пәтерлі тұрғын үйлердің құрылысымен танысты. Толығырақ тілші тарқатады. Аймақ басшысы алдымен қалауыр әкім көшесі номер 2-ші А мекен жайында бой көтеріп жатқан 6 қабатты тұрғын үйдің жай күйімен танысты. Мұнда барлығы 54 пәтер бар десек, тұрғындарға қолайлы жағдай жасау мақсатында арнайы жедел саты қызметі де қарастырылған. Ағымдағы жылдың наурыз айында іргетасы құйылған нысан желтоқсан айында пайдалануға берілмек. Жеке кәсіпкер Серік Олжабеков электрмен қамтуда мәселе бар екенін жеткізді. Бердібек Сапарбаев бұл мәселені шешу бойынша қала басшылығына тапсырма жүктеді. 24 пәтерлі. 24. Аха, екі подъезд. Екі подъезд. Бес этаж ба? Бес этаж, мансардысымен. Мансардысымен алтыншы ма? Аха, алты-жеті этаж. Мына цокольный этажда, мына базар мына жасап жатырмын. Бір квадратный метр қанша тұратын болады? Бір квадратный метрі 320 мың теңгеден. 320 мың? Ана өткендегі салған үйлерің сатылды ма? Бәрі толығымен? Оның бәрі толығымен сатылып кеткен. Қарахан көшесі номері 1-ші мекен жайындағы 5 қабатты тұрғын үйдің бүгінде құрылыс, монтаж және ішкі сыртқы әрлеу жұмыстары орындалуда. Нысанның төменгі қабатында тауарлар делдалсыз жеткізілетін, яғни төмен бағада сатылатын сауда кешені іске қосылмақ. Сондай-ақ кофехана ашылады деп жоспарлануда. Жаңа үлгідегі азық-түлік дүкені болады. Ал мына цокольный этажында жаңағы тоже жаңа үлгідегі базар жасамақшымыз. Ол базарда жаңағы фермерлердің өздерінің бірінші өнімдерін өздері сатады. Жаңағы бес посредников дейді ғой, солай сатамыз. Бұл қабат, бұл үйді біз осы 22 наурызда ашылуына дайындап жатырмыз. Бұл үйде жаңа үлгідегі көптеген жаңалықтар енгізбек ойымыз бар. Облыс әкімі мұндағы жоспарлы жұмыстарға оң бағасын беріп, осындай үйлердің санын арттыру керектігіне назар аудартты. Айгүл Пірәлиева, Ақтамбер Дәбітаев, Ернар Сатыбалды, 7-7 News.